Амансыздар ма? Тікелей эфирде Қазақстанның аптасы. Мен Жайна Асланбек. Бүгін мынадай материалдар бар. Адам түгіл машинада жүре алмайтын батпақ. Балдарды күнде тау трассаға дейін көтеріп апарып, көтеріп алып келеміз. Көрген күніміз осы батпақ, кілең батпақ. Бір жасалған сюжетті жыл сайын беруге болатын жағдайлар бар. Мысалы, Қызылорданың батпақ көшелерінің көріністері. Өздері мінбейтін болғасын, бастықтарға бәрібір. Олардың лифтері бөлек. Бұл қатардағы қызметкерлер мен қарапайым келушілерге арналған лифт. Қонбағандар, ең ақырғы лифтке дейін бөліп алған. Бұл не қылған лифт? Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев Твиттердегі парақшасында бүгін былай деп жазды. Мемлекеттік органдар қызметкерлерінің салғырттығының кесірінен арандатушылар қан төгіс жасады. Олар жазаланады. Мемлекет зардап шеккендерге қолдау көрсетеді. Бейбітшілік пен келісім біздің басты байлығымыз. Оны бұзуға ешкімнің құқығы жоқ. Жамбыл облысы Қордай ауданы аумағында болған оқиғадан қаза тапқандардың саны 10-ға жетті. Бүгін түсте ішкі істер министрінің орынбасары Алексей Калайчиди хабарлаған мәлімдеді. Денсаулық сақтау министрінің орынбасары Ләззат Ақтаева екі адамның реанимацияда көз жұмғанын айтты. Сенбіде 8 адамның оқиға барысында бақилық болғаны хабарланған. 165 адам медициналық көмек сұраған. Қордай ауданындағы Масаншы, Сортөбе, Ауқатты және Бұлан Батыр ауылда аталады. Елді мекендерінің тұрғындары арасында болған қан төгіс оқиға қатты алаңдатты. Қалай және неден басталғанына орай ішкі істер министрлігі былай дейді. Кекілжің 5 ақпанда екі көліктің жүргізушілері бір-біріне жол бермеуінен бастау алған. Белгілі саясаттанушы Ерлан Сайыров Фейсбуктегі парағында былай жазды. Мемлекетіміздің қандай да болсын нүктесінде құқықтық анклав болмау керек. Еліміздің түкпір-түкпіріндегі Масаншы тәрізді құқықтық, қоғамдық, адами анклавтарды тауып, заң аясында тегеурінді емдеу мемлекеттің басты функциясы. Себебі осындай анклавтар мемлекетіміздің қабырғасының обыры. Бұл енді мәселенің бір ғана қыры екені түсінікті. Президенттің мемлекеттік органдар қызметкерлерінің салғырттығының кесірінен деуі бекер емес. Қорғай ауданында жүрген тілшілеріміз бүгін жіберген материал. Қордай ауданында қазір жағдай тұрақты. Президент тапсырмасымен құрылған үкіметтік комиссия кешеден бері сонда жүр. Бүгін олар шекара бекетіне барып, қақтығыс кезінде үйлерін тастап кеткен тұрғындармен кездесті. Мынау шаңырақты қазақтың шаңырағы десек, сол шаңырақта ұлықтай шашылған, ынтымағы жарасқан бірден бір халықтың болса, бейбіт сүйгіш халық ол болса. Үйге қайтып бара жатырмыз. Билік бәрін бақылауға алды. Бұның барлығы арандатушылық. Оған жол бермеуіміз керек. Бұған дейін мұндай жағдай болған емес. Менің екі балам бар. Президент тапсырмасынан кейін бәрі тұрақталып, бұрынғы қалпына келеді деп үміттенеміз. Қауіпсіздік үшін ауылдар арасында кіріп шыққан көліктер де тексеріліп жатыр. Премьер-министрдің орынбасары Бердібек Сапарбаев қираған үйлер мен сауда орындары толық қалпына келтірілетінін жеткізді. Президент Қасым-Жомарт Тоқаевтың берген тапсырмасы бар. Осы жерде тәртіп орнату, тиісті жасау. Енді кеше түні бойы осында болдық, барлығы тиіс. Сондықтан мынау қайтқандарыңыз дұрыс. Елге қайту керек. Енді барлығы тиіс болады, барлығы дұрыс болады. Бүгінде біз осында жұмыс істейміз. Ертеңде жұмыс болады. Осы жерде барлық мынау полицияның қызметкерлері барлықтары. Барлығын қалпына келтіреміз. Кім кінәлі барлығын анықтаймыз, олардың бәрін жауапқа тартамыз. Спасибо. Рахмет. Билік өкілдері келіп, бәрін қалпына келтіріп береміз деді. Бастысы сол, баспанамызды қайта тұрғызу керек. Қақтығыстан қаза тапқан адамдар бүгін жер қойнына тапсырылды. Үкіметтік комиссия мүшелері олардың отбасыларына барып көңіл айтты. Мемлекеттен тиісті көмек көрсетілетінін жеткізді. Қазір шығын көлемін есептеп жатыр. Мы вас нигде не оставим, поможем, вас поддержим. Самое главное, теперь все будет нормально. Қордайда кешеден бері әскерилер, төтенше жағдай қызметкерлері мен полицейлер жағдайды бақылауда ұстап отыр. Ақерке Бектас, Ербол Мәндібек, апта. Сенбіде мемлекет басшысы мәлімдеме жасады, Ақордада жоғары атқарушы билікпен жиын өткізді, комиссия құрып Жамбыл облысына аттандырды. 7 ақпан күні түнгі мезгілде Жамбыл облысы Қордай ауданына қарасты бірнеше ауылда оқыс жағдай болды. Аталған мәселеге қатысты мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев кеше таңертең арнайы мәлімдеме жасады. Бүгін түнде Жамбыл облысы Қордай ауданында
жергілікті тұрғындар арасында жаппай төбелес жанжал болды. Бұл ахуалды арандатушылар өз мақсатында пайдаланды. Өкінішке қарай бұл оқиға кезінде адам шығыны болды. Мен қаза болған азаматтардың отбасыларына көңіл айтамын. Зардап шеккендердің тезірек сауығып кетуіне тілектеспін. Қазір полиция мен ұлттық ұлан бұл жағдайды бақылауға алды. Осыған орай мен үкімет комиссиясын құруды тапсырдым. Премьер-министрдің орынбасары Бердібек Сапарбаев төрағалық ететін үкіметтік комиссия бірден оқиға орнына аттанды. Олар жанжалдың себеп-салдарын анықтап, жағдайды тұрақтандырумен айналысуда. Қоғамдық тәртіпті бұзғандарды анықталып, қатаң жауапқа тартылатын болады. Бас прокуратураға, ұлттық қауіпсіздік комитетіне тиісті тапсырманы бердім. Мемлекетіміздің мүддесіне зиян келтіретін, береке бірлігімізді бұзатын және жалған ақпарат таратқан азаматтар заң алдында жауап береді. Кеше Қордайдағы ахуалға қатысты тиісті ведомство басшылары арнайы баспасөз мәслихатын өткізді. Ішкі істер министрі Ерлан Тұрғынбаевтың айтуынша, 7 ақпан күні кешкі жетілерде облыстық полиция департаментіне Масаншы ауылында 70-ден астам адам төбелесіп жатыр деген хабар түскен. Заңсыз әрекеттерді тоқтату үшін оқиға орнына дереу полиция қызметкерлері жіберілген. Сол жерде болған адамдар төбелесіп видеоға түсіріп, әлеуметтік желі арқылы таратқан. Нәтижесінде басқа ауылдардан келген 300-ден астам азамат төбелеске қосылып кетті. Екі жақ бір-біріне тас лақтырып, таяқпен ұрып, қару қолданды. Ал ақпарат және қоғамдық даму министрінің сөзінше кейбір азаматтар мессенджерлер арқылы мәселеге май құйып ушықтырған. Байқасаңыздар, мына жанжал ең басында тек бір ауыл деңгейінде болған. Алайда WhatsApp, Telegram сияқты мессенджерлер мәселені қоздырған, жағдайды ушықтырған. Нәтижесін көріп отырсыздар. Қазірдің өзінде бірнеше қолданушылар анықталып отыр. Олар ұлтаралық араздықты қоздыратын хабарлар таратқан, тез информация тудырған. Ол мәліметтер құқық қорғау органдарына беріледі. Бұл жанжалды бастағандар да, оған қоса барлық провокаторлар да жауапқа тартылады. Бас прокурордың орынбасары да арандатудан аулақ болуға шақырды. Конституция Республики Казахстан запрещает любые действия, способные нарушить межнациональные согласия. Қазақстанның конституциясы ұлтаралық келісімді бұзуға әсер ететін кез келген әрекетке тыйым салады. Заңның аталған талабын орындамау, ұлтаралық араздықты туғызу, жаппай тәртіпсіздік ұйымдастыру, жалған ақпарат тарату істері бойынша қылмыстық жауапкершілікке әкеп соғады. Сондықтан халықты сабыр сақтауға, провокацияға берілмей шындыққа сай келмейтін ақпаратты таратпауға шақырамыз. Тергеу амалдарына қатысты барлық ақпарат Ішкі істер министрлігі мен Бас прокуратура хабарлап отырады. Уақыт өткен сайын мәселенің анықтығы нақтыланып келеді. Бүгінде арнайы баспасөз жиыны өтті. Денсаулық сақтау вице-министрінің сөзінше, қақтығыстан 165 адам зардап шеккен. Олардың 140-ы тұрғылықты жері бойынша медициналық ұйымдарға барса, қалған 25-і Қырғызстандағы емханаларға жүгінген. Әртүрлі деңгейдегі жарақат алған 115 адамға амбулаториялық ем жасалған. Ауыр жағдайдағы 2 адамды қос тікұшақ Алматыға апарған. Бұның сыртында және 4 адам аталған қалаға көлікпен жеткізіліп, науқастарды емдеуге білікті дәрігерлер жұмылдырылған. Еліміздің медициналық мекемелеріне жатқызылғандардың арасында 30 адамның ахуалы тұрақты ауыр жағдайда. Ал аса ауыр жағдайдағылар саны 8, қайтыс болғандардың саны 10 адам. Олардың 8-і оқиға орнында көз жұмған. Ауыр жарақат алған қалған 2 адамға ота жасалғанмен медициналық мекемеде қайтыс болды. Қазіргі таңда 8 адам жансақтау бөлімінде жатыр. Жарақаттанғандар арасында 5 полиция қызметкері бар. Үшеуі атыс қаруынан жарақаттанған, соған қарамастан олар қару қолданбаған. Ал Ішкі істер министрі орынбасарының айтуынша, өрттен 25 жеке үй, 31 коммерциялық нысан мен 41 автокөлікке зақым келген. Жаппай төбелеске қатысқандардан 2 аңшы мылтығы, 2 тапанша және 54 жанғыш сұйықтығы бар бөтелке тәркіленген. Оның сөзінше, үлкен қақтығыстың басталуына 5 ақпан күні екі ауылдың тұрғындары арасында болған тұрмыстық төбелес
тамызық болған. Үш адам бір көлікпен ауыл ішінде келе жатқан. Сол сәтте кабинасында үш адам бар ауыр жүк көлігі үйден жолға қарай шықпақ болады. Екі жақта бір-бірлеріне жол бермей, арада түсініспеушілік туындайды. Басында сөз таластырудан басталған тәжікелесу ақыры сол жерде төбелеске ұласқан. Полицейлер келіп бәрін реттеген. Төбелеске қатысқан алты адамның бірі ұсталып, қалғандары қолхатпен босатылған болатын. Алайда бұл оқиға араға екі күн салып қан төгіске айналарын ешкім білмеген. Ішкі істер министрі орынбасарының сөзінше, ақпарат таратқан арандатушыны ұстаған. Оқиғаны видеоға түсіріп алып, жағымсыз пікірлерімен көркемдеп жан жаққа таратқан. Бұған арандаған жастар анық қанығына жетпестен төбелеске жеткен. Біз бір ғана адамның жауабына сүйене алмаймыз, себебі жанжал бірнеше ауылда туындаған. Сондықтан төбелеске қатысқан барлық адамнан түсініктеме алуымыз керек. Мәліметтер базасын жинап, оған баға беріп, талдау жасауымыз қажет, дейді ол. Ержан Қалымбайұлы, Бақтияр Омаров, Апта. Қордай ауданында жүрген біздің тілшіміз Ербол Мәндібек тікелей байланысқа шықты. Ербол, ахуал қалай? Үкіметтік комиссия бүгін ертең нақты бір қорытынды шығара қоймайды әрине. Дегенмен де не істеп жатыр, соны баяндасаңыз. Рахмет, Жарина. Әрине, мен бүгінгі күннің басты мәліметтерімен бөлісуге дайынмын. Президент Қасым-Жомарт Тоқаевтың тікелей тапсырмасымен Қордайға арнайы келген үкіметтік комиссия бүгін міне екінші күн қатарынан жұмысын жалғастыруда. Сонымен бүгінгі ахуалға әуел тоқталсам. Бүгін шағын дүкендер, ірі сауда орындары өз жұмысын бастады, ал ертеңнен бастап мектеп, балабақша сынды әлеуметтік әрі мемлекеттік мекемелер қызметін жалғастырады. Сонымен бүгін қандай шаруа атқарылды деген сұраққа тоқталсақ, үкіметтік комиссия өкілдері таңғы сағат 8-ден бастап 4 ауылды түгелдей аралап шықты. Атап айтқанда, Ауқатты, Сортөбе, Машансы және Қарагемер ауылдары. Және де қақтығыс кезінде көшеде шашылған қоқыстар түгелдей тазартылды. Ол үшін облыстан арнайы техника жеткізілді. Тазарту процесіне біз өз көзімізбен куә болдық. Сондай-ақ түске таман үкіметтік комиссия мүшелері, депутаттар және облыс басшылығы, қарапайым азаматтар, яғни осы ауылдың тұрғындары қақтығыстан қаза болғандардың жерлеу рәсіміне қатысты бауырларына, ағайын туысына барып басу айтты. Одан соң жаңағы аталған 4 ауылдың тұрғындарымен жеке-жеке кездесу өткізді. Бірінші кезекте президент Қасым-Жомарт Тоқаевтың зардап шеккендерді, жалпы халықты қолдауға, қорғауға арналған тапсырмаларын тәптіштеп жан-жақты түсіндірді. Одан кейін халықтың пікірі, сұрағы, арызы, шағымы тыңдалды. Айта кетейік, бұл жиналысқа үкіметтік комиссия мүшелері ғана емес, сонымен қатар зиялы қауым өкілдері, депутаттар және де облыс басшылығы, сонымен қатар әрбір басқарманың жауапты тұлғасы қатысты. Яғни әрбір азаматтың сұрағына нақты жауап берілді деп айтуға болады. Ал елдің мазалайтын сұрағына келетін болсақ, әрине ол бірінші кезекте бүлінген, сынған, өртенген ғимараттардың өтемақысы. Мінекей, дәл осы сауалға жауап беру үшін жаңа ғана баспасөз мәжілісін аяқтаған Қазақстан Республикасының индустрия және инфрақұрылымдық даму вице-министрі Қайырбек Өскенбаев ағамыз келіп отыр. Қайырбек Айтбайұлы, сізді енді бүгін өзіңіз қаншама халықпен кездестіңіз, байқағанымыз барлығы осы өтемақы мәселесін, ғимараттардың қалпына келтіру мәселесін жиі-жиі сұрақ етіп қойып жатыр. Осыны бүкіл елдің алдында тікелей эфирде тәптіштеп түсіндіріп берсеңіз. Оны толықтай Қасым-Жомарт Кемелович өз баяндамасында толық айтып берді. Бүкіл осы апат бойынша сынған үйлер, жанып кеткен үйлерді толығымен орнына келтіреміз деп, сол себептен кеше келген беттен керек мамандарды осы жерге жинадық. 32 маман қазір үйлерді аралап, коммерциялық нысандарды аралап, қандай шығындар керек екен, соны түгелін зерттеп жатыр. Осы бір-екі күн ішінде осы олардың зерттеу жұмыстары бітіп, толығымен бүкіл сомалар белгілі болады. Сол себептен сосын үкімет тарапынан керек ақша толығымен бөлінеді. Әрине, бұл ретте жаңағы әртүрлі әлеуметтік желіде тарапатқан ақпараттарға сенбей, тек қана ресми нақты мәліметке сенген дұрыс деп ойлайсыз ғой, дәл осы өтемақы төлеу мәселесінде? Оны толығымен үкімет өзі мойнына алып отыр. Осы ахуал бойынша қандай шығындар болады, оны үкімет толығымен көтереді. Рахмет көп-көп жауабыңызға, жұмысыңызға сәттілік тілейміз. Ал енді бүгінгі
кездесулерде ел не айтты деген мәселеге келетін болсақ, әрине халықтың барлығы бірінші кезекте берекені, ынтымақты, арысты, татулықты тілеп отыр. Себебі мұндай жағдай бұрын соңды болмаған, дәл осы жолы арандатушылық болғанын мәлімдеуде. Бектер кетсе бел қалады, ерлер кетсе ел қалады, берекен кетсе нен қалады деген аталы сөздің аясына барлығы бірдей топтасып, ынтымақта, арыста, берекеде өмір сүруге сенім білдіруде. Мінекей күннің өзі кереметтей сәтін салып тұр. Бас қаладан киіп келген құлақшынымызды, үстіміздегі көпімізді шешіп, мінекей жеңіл желпі жүрміз. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болғай. Ал қазіргі сәтте айтар болсам, Қордайдағы ахуал тұрақты. Адамдардың тұрмыс тіршілігіне, қимыл қозғалысына ешкім ешқандай кедергі келтіріп жатқан жоқ. Қоғамдық тәртіпті құқық қорғау қызметкерлері күндіз түні қырағы қадағалауды. Айта берсең әңгіме көп, ақпарат көп. Ендеше дәл осы жерден тізгінді тартып, Жайна ханым, сөзді өзіңізге қайтадан беремін. Тікелей эфирге шыққан біздің арнаулы тілшіміз Ербол Мәндібек. Мемлекет басшысы әлеуметтік кәсіпкерлік өкілдерімен кездескен, олар аталған саладағы өзекті проблемаларды, оның ішінде қажетті ғимараттар мен өз өнімдерін өткізу орындарының тапшылығы туралы жеткізді деп жазады Ақорда сайты. Осы әлеуметтік кәсіпкерлік тақырыбын үнемі қозғаймыз. Мысалы, денсаулығына орай сау адам сияқты жұмыс істей алмайтын жандарға жұмыс беріп отырған кәсіпкерлер әлеуметтік кәсіпкерлік туралы заң болғанын қалайтындарын айтқан. Себебі бір жағынан мемлекет қолдауы бар сияқты, бірақ бейнелеп айтқанда, қатты шөлдеп тұрғанда бірнеше тамшы ғана жұтқандай әсер беретін көмек. Еліміздегі 690 мың мүгедектің 424 мыңы еңбек ететін жаста, соның 111 мыңнан астамы жұмыс істейді деп есептеледі. Бірақ ол тізімге жылына бір рет айлық алғандар да кіреді. Жалпы денсаулығына орай қимылы шектеулі жандарға жұмыс беріп, науқас балаларға жәрдемдесіп жүргендерді бизнесмен деуге де келмейді. Себебі олардың басты мұраты коммерциялық пайда емес. Оларды тіпті альтруистер деуге болады. Оңғар Алпысбайұлының материалы. Президенттің қабылдауында болғандардың бірі Емин Әскеров мүмкіндігі шектеулі жандарды, көп балалы отбасыларды, балалар үйі түлектерін жұмыспен қамтыған. Біздің әлеуметтік компаниямыз тек қана арналған мүгедек адамдарға. Біз мысалы оларды тегін оқытамыз, және де оларға жұмыс береміз. Қазір де уақытта бізде 62 адамдай жұмыс істеп жатыр. Олардың ішінде 55 әлеуметтік социальный сферадан келген адамдар. Әлеуметтік кәсіпкердің ерекше жандарға арнап ашқан дәмханасында 16 адам жұмыс істейді. Оның жартысы есту қабілетінен айырылғандар. Арасында Ауған соғысының ардагерлері де бар. Менің ойымша бұндай адамдар барын салып жұмыс істейді. Соларға қол ұшын бергеніме қуаныштымын, дейді Емин Әскеров. Бизнес ұйымдар ерекше адамдарды жұмысқа тартудан қорқады. Ал менің ойымша бұлар ең мықты қызметкерлер. Олар күн сайын өзінің кәсібилігін дәлелдеуге асығып тұрады. Екінші жағынан көп нәрсе үйренеді. Олар да қоғамның бір бөлігі. Сондықтан бұл жұмыс жалғасады. Әсіресе президентпен кездесуден кейін түрлі жобалар қолға алынады деп ойлаймын. Ал Рахима Мұхышева хоббиін кәсіпке айналдырып, 2015 жылы әлеуметтік кәсіпкерлікке қадам басқан. Түрлі түсті, реңі ғанық киім-кешектер, бұйымдар, көрпешелер тоқу цехын ашқан. Қазіргі таңда бірнеше мүмкіндігі шектеулі жан жұмыс істейді. Тоқыма өнімімен айналысқандар жұмыс барысында өздерінің науқасқа шалдыққанын ұмытып кететінін айтады. Тоқыма цехымда 7 адам жұмыс істейді. Ол кісілер енді әртүрлі жағдайдағы кісілер. Бірі пенсияда болған әжелер болса, бірі енді денсаулығынан кішкене зиян келген адамдар да бар. Сол кісілерді басқа көз қарасты көрсетіп, жалғыз болмасын деп, кішкене еңбекке баулып, сол кісілердің жағдайын жасап келе жатырық. Мирас Аббасовтың кәсіпорны экологиялық таза дорбалар жасайды. Құрамында полиэтилен емес, крахмал бар. Қоқыс полигонына төгілген соң тез шіріп кетеді. Оның үстіне айналасына зиянды элементтер де бөлмейді. Ішінде сақталған тамақ өнімдерінің құрамы мен дәмі де бұзылмайды. Кәсіпорын қазір 15 адамды жұмыспен қамтып отыр. Оның 9-ы мүмкіндігі шектеулі. Соған қарамастан өнімділік көрсеткіші өте орасан. У нас мощность 5 миллионов изделий в месяц. Біз айына 5 миллион пакет шығара алатындай қауқарымыз бар. Әзірге тек 700 мың ғана өндіреміз. Сұраныс осындай болып тұр. Болашақта пластик ыдыстарды да зиянсыз баламасына ауыстырғымыз келеді. Жоспар көп. Алдағы жарты жылда биоыдыстар шығара бастауымыз мүмкін.
Әлеуметтік кәсіпкердің экологиялық өніміне өзімізде сұраныс аз. Биопакеттердің 90% экспортқа кетеді. Көбінесе Ресей мен Германияға. Наши пакеты дешевле, чем в Китае в 2 раза. Біздің биопакеттер Қытай тауарларынан 2 есе, Еуропа елдерінен 4 есе арзан. Бұған елде бизнеске жасалған жеңілдіктер септігін тигізіп отыр. Біз бірте-бірте бағаны бүгінгіден де 2 есе арзандатамыз деп отырмыз. Сол кезде Қазақстанда айналаға зиянсыз биопакеттерді пайдаланатын болады. Әлеуметтік кәсіпкерлік экономиканың кейін пайда болған секторы. Жобалар ең алдымен әлеуметтік мәселелерді шешу үшін құрылады. Дегенмен, кәсіпорын өзін-өзі ақтап, нарық заңдылықтарымен өмір сүруі керек. Арнайы әлеуметтік жобалар кәсіпкерлікпен айналысатын азаматтарға қосымша жаңа субсидия дейміз, болмаса оларға салық жағынан жеңілдіктер жасалатын болса, менің ойымша олардың жаңа айналысатын азаматтардың сандары да көбейеді жылдан жылға. Ресми мәлімет бойынша Қазақстанда 150-ден астам, ал бейресми 500-ге жуық әлеуметтік кәсіпкер бар. Жақын арада әлеуметтік кәсіпкерлікке қатысты елімізде тағы бір жоба іске аспақ. Енді мүмкіндігі шектеулі жандар үйде отырмақ, онлайн тапсырыс алып жұмыс істеуге мүмкіндік алады. Дәл осы сала не үкімет, не бизнес орындай алмай отырған кейбір түйткілді мәселелерді шешуге қауқарлы. Себебі мұндай кәсіп иелерінің әлеуметтік миссиясы коммерциялық мүддеден жоғары тұрады. Оңғар Алпысбайұлы, Апта. Соңғы мәліметтерге сүйенсек, коронавирустан көз жұмғандардың саны Қытайда 800-ден асып кетті. Айтпақша, 2019 жылдың соңында вирус таралу қаупі барына ескерткен Ухань қаласында тұратын дәрігер Ли Вянляннің өзіде вирус жұқтырып, 3 күн бұрын қаза тапты. Ол өмірінің соңына дейін ауруларды емдеген, ал вирус таралу қаупін айтқанда жалған ақпарат таратып жүр деп билігі айыптаған екен. Коронавирустың әлемдік экономикаға әсер ететіні туралы жиі айтыла бастады. Мысалы, РБК сайтының хабарлауынша, ресейлік экономист банкир Герман Греф әзірге айтарлықтай емес, алайда уақыт өте бәрі өзгеруі мүмкін, егер созылып кетсе деген. Себебі түсінікті, Қытай дайын өнім шығарудың немесе бүкіл әлемге қосалқы бөлшек дайындаудың фабрикасы. Goldman Sachs сарапшылары мұнай пайдаланудың тәулігіне 260 мың баррельге түсуі мүмкін екенін болжаған. Қытайдың осы көрсеткіші былтырмен салыстырғанда 20%-ке азайған. Алматыдағы әйгілі барахолкалардың саудагерлеріне дейді. Меншікті тілшіміз Бауыржан Жақсымбеттің материалы. Қытайдан шыққан қытымыр деп шекараны қымтап, бақылауды күшейтуге алып келді. Апта басындағы билік өкілдерінің шешімінен кейін Айдахар елімен барлық көлік, теміржол және әуе жолдары толықтай жабылған болатын. Алайда тауар айналымына мұндай тосқауыл қойылған жоқ. Әйтсе де шошынған жұрт бұл елдің өнімін алудан секемденіп қалған. Өткен жылы қос ел арасындағы тауар айналымы 12,8 миллиард долларды құраған. Оның ішінде 5,6 миллиард импорт болса, 7,3 миллиард экспортқа тәуелді. Яғни біздің сауда серіктестеріміздің бірі. Дүрліккен жұрттың таңдауын ұсынып, тұтынушылардың талғамына сай жұмыс істейтін көкөністер мен жеміс-жидек саудалайтын кәсіпкерлер қазір бұл елдің тауарларын тек мөлшермен ғана алуды әдетке айналдырған. Неше түрлі тауарлар, барлық тауарлар келеді негізі Қытайдан. Импортный тауарлар қымбат емес. Қазіргі мысалы Қытайдан, Ташкенттен келетін тауарлар қолжетімді, қатты қымбат емес. Күнделікті шамамен аламыз. Мысалы күніне қанша сатамыз, соншасын. Күндегісін күнде алып келеміз ғой. Жұрт шошығанымен базардағы баға бәз қалпында дейді сатушылар. Тек Қытай өнімін сатып алу азайғандықтан өзге елдің тауары қызғыс саудаланып жатыр. Өйткені әрбір өнімнің өзге елдерден келетін баламасы баршылық. Ал 1998 жылдан бері нәсібін киім сату кәсібінен тауып жүрген Жаңыл Мамытова базардағы тіршіліктің тынысы сол күйінде тұрғандығын жеткізді. Әр маусымға алдын ала дайындалатын сатушы қысқа керек заттарын 90-да жинап қоймасына қымтап қойған. Шетінен сатып тауысуды көздегенімен қазір сауданың да бұрынғыдай болмай тұрғанын алға тартты. Бір киім сатса қуанып, екеуі өтсе той жасаймыз деп әзіл аралас шындығын айтқан Жаңыл Қытайдан тауар алуға енді тек көктем туғасын барамын деп отыр. Біз енді мен Харгөзге қазір январь-февраль бармаймыз, потому что біз декабрьде алып қоямыз да товарды. И соны бака январь-февраль сатып, а мартқа уже көктемге басқа товарға өтеміз біз. Бағасы қазір бізде сол қалыпта пока, потому что мертвый сезонды біз наоборот баған түсіреміз. Бізге, чтоб сатып бітіру керек сезондығын. Сезон басталғанда басқа баға, қазір уже біз сезон біткеннен кейін распродажа деп бәрін уже бағасын түсіріп отырмыз.
Ал экономистер Қытай экономикасының нашарлауы әлем экономикасын тежеуі мүмкін дейді. Себебі ақш пен Қытай арасындағы сауда соғысының өзі әлемдік экономиканы 0,8%-ға төмендетіп жіберген. Moody's және Fitch сынды белгілі агенттіктердің болжауынша коронавирустың залалы 2008 жылғы әлемдік қаржы дағдарысынан да үлкен болуы мүмкін. Сонымен бірге шекараның жабылуының тиімді тұстары да бар екен. Халық бірінші кезекте не болса да ауру астан деп қарайды да. Сондықтан да осы келіп жатқан жеміс-жидектер, көкөністер, азық-түлік өнімдері Қытайдан сұраныс төмендеп кетуі мүмкін. Осы салдардан соны тасымалдаушы азаматтар енді басқа мемлекеттерден алыс, не болмаса бағасы қымбатқа түсетін мемлекеттерден тасымалдауы мүмкін сол орындарды толтыру үшін. Нәтижесінде оның бағасы қымбаттауы мүмкін. Осындай мәселелерде. Бірақ бұның егер ұзақ мерзімге созылып жатса, Қазақстан үшін де тиімді тұстары бар, себебі импортты орнын толтыратын тауарлар мен ішкі өндірісті дамыту мүмкіндігі бар. Экономикаға әсер ете бастаған бұл эпидемияны әлемдік экономистер қара аққуға теңеп отыр. Аталған термин бұл салада күтпеген жағдай дегенді білдіреді. Сонымен қатар мойындау керек, шекара жабылды дегенді желеу етіп, бағаны өсіруге ниеттенген саудагерлер де пайда бола бастаған. Алайда кеденнің жабылуы тауар айналымына ешқандай кедергі келтірмегендіктен сырттан келетін өнімдердің құны сол күйінде қалуы керек дейді сала министрі. Қытаймен шекара жабылу жабылғаннан кейін баға өседі деген бұл дұрыс емес ақпарат. Өйткені тауар жүргізу мәселелері ешқандай кедергі жоқ, шекара бұл туралы жабылған жоқ. Мына коронавирусқа байланысты тек қана адамдарды ары бері жүру мәселелеріне ғана тиісті. Сондықтан ешқандай қазір себептер тауарды көтеруге жоқ. Шекараның уақытша жабылуы тек біздің елімізге ғана емес, ТМД елдерінде алаңдата бастады. Мысалы, Ресей, Украина, Өзбекстан, Әзербайжан сынды мемлекеттердің біразы тауарларын Қазақстан арқылы кіргізіп, халықты қамтамасыз етіп жатқан болатын. Енді індеттің таралуынан кейін бұл елдің өнімдеріне деген сұраныс та төмендеген. Мамандар болса, коронавирус дерті тауармен емес, адамнан адамға және жануарлардан жұғатынын айтады. Бауыржан Жақсымбет, Бауыржан Сәлмеке, апта. Индустрия және инфрақұрылымдық министрлігінің таратқан мәліметі бойынша Қызылорда облысындағы 1000 шақырым, Түркістан облысындағы 900 шақырым автожол 100% нормаға сай. Бірақ тақтайдай тегіс жолдардың жанында жол болмайтынын болмағанда балшыққа батқан көшелерді біз білеміз ғой. Мәселен, Қызылорда қаласының бір ерекшелігі шеткері жақтарында асфальт түгілі тас төселмеген. Жалпы жасалған бір сюжетті жыл сайын беруге болатын жағдайлар болады. Сыр бойының орталығының басқа батқан жерлері туралы былтыр дайындалған сюжетті салсам, айырмашылықты ешкім байқамас еді. Бірақ біз ашық үлгенімізбен көз алдауға бармаймыз. Тағы сюжет түсірдік. Әділбек Серікұлының резеңке етік киіп жүріп түсірген репортажы. Арқамен теріске жүрті бүгінде қар құрсауында қалып әбігерге түссе, қызылордалықтар қыстың бел ортасында батпаққа батып әлек. Жердің тоңы жібісе, жергілікті тұрғындар көшеде аяқ алып жүре алмайды. Әсіресе қаланың шет аймағындағылар осылайша лай кешіп, қаншама жылдан бері жолдың азабын тартып келеді. Қаламен тіршілігі біте қайнасқан Қызылжарма елді мекенінің қазіргі көрінісі осы. Шаһардың бір бөлігі болғанымен мұндағы халық өркениеттен тыс өмір сүріп жатыр. Өйткені балшыққа иленген көшелер мен жүріп тұру тұрғындар үшін үлкен мұң. Көп шаршадық, шын айтқан кезде. Шалбарды көтеріп аламыз ба, етікпенен ора береміз. Аяқ киім шақ кимейміз ғой мына аяқтан. Балдардың өзі киген кезде жылайды. Балдарға сабаққа екі аяқ киім. Үйге келсе тағы екі аяқ киім, төрт аяқ киім шын айтқан кезде. Ол ойнағысы келеді, далаға шыға алмайды. Қала іргесіндегі округте бүгінде 15,000-ға жуық халық тұрады. Бірақ жөні түзу жолдардың саны санаулы. Елді мекенде 120-дан аса көше болса, соның басым бөлігінде асфальт түгіл тас та төселмеген. Досқали Сыздықов көшесінің әрбір тұрғыны есіктің алдына шыға салып, мынадай ми батпаққа тап болады. Тобықтан келетін лайды кешіп өту үшін тұрғындар көбіне мынадай резеңке етікті пайдаланады. Өйтпеске амал жоқ. Сыздықов көшесінің сиқы осы. Еріген қар көлшікке айналып жол былшылдаған батпақ. Ең қиыны тұрғындар сырқаттанып қалса, мұнда жедел жәрдемде жете алмайды. Ашынған халық жолдың мәселесін көтеріп, әкімдіктің талай табалдырығында тоздырған. Бірақ көптің талап тілегі құрғақ уәде күйінде қалуда. Мына осы батпаққа батып
балдарымыз үстін бүлдіріп, мына осы мектепке барып келуі қиын. Енді бен бейлі істейді, ендігі жыл істейді деп жылда айтады, бірақ ешқандай нәтиже жоқ ешқандай енді. Осы көрген күніміз осы, батпақ. Қызылжарма ауылдық округі осы кезге дейін әкімге де жарымай келген. Айналдырған 3-4 жылда талай басшы ауысып, халықтың мұң-мұқтажы ескерусіз қалған. Ал жуырда ғана тағайындалған жаңа әкім тұрғындардың мәселесін шешуге күш салам деп отыр. 89 миллион теңгеге 15 көшеге жобалық сметалық құжаттар әзірлеп, мемлекет сараптамадан өткен. Қазір таңда осы көшелердің 7 көшесіне жол жөндеу жұмыстарын құдай қаласа биыл бастаймыз деп отырмыз. Бұл қаланың шет аймағындағы Әл-Фараби мөлтек ауданы. Мұндағы тұрғындар да ұзақ жылдардан бері жол азабын тартып келеді. Өткен жылы біздің арнамыз көптің көкейіндегі мәселені көтеріп, жол жайын айтқан болатын. Бірақ көріп тұрғандарыңыздай ешқандай өзгеріс жоқ. Соры шығып, батпағы еленген көшелер сол күйі тұр. Айта-айта Алтайды жамалапам қартайды дегендей, былтырда дәл осы көшенің батпағын кешіп, шеттегі ағайынның жанайқайын жеткізген едік. Өкінішке орай содан бері оң нәтиже байқалмайды. Баяғы жартас, сол жартас. Адам түгіл машинада жүре алмайды, мына батпақ. Скорый шақырамыз, скорый да келе алмайды. Балдарды күнде Тау трассаға дейін көтеріп апарып, көтеріп алып келеміз. Мектепте оқитын балдардың бәрін. Вообще невозможно яқта жүруге. Жергілікті әкімдіктен үмітін үзген жұрт әр үйден азын-аулақ ақша жинап көшеге құм төккізді. Бірақ кейбір жер оңалмай тұр. Тіпті кейбір жолдарға адам түгіл үлкен техникалар батып қалып жатады. Батпақтан әбден әбіржіген тұрғындар балаларын мектеппен балабақшаға арқалап апаруға мәжбүр. Кеше баламыз сабаққа барған. Башыққа құлап қайтып келді. Енді өйстіп арқалап апарып, маршрутқа мінгіземіз. Ал кейбір оқушылар аяқ киімінің сыртынан полиэтилен пакеттерін киіп, үлкен жолға дейін лаждауға тырысады. Бірақ оның өзі ұзаққа жетпей жыртылып, кейде лай кешіп кетеді. Бүгінде шет аймақтағы балалардың арманы мектепке асфальты бар көшемен қатынау. Біздің көше батпақ, пакет киіп шығамыз, аяқ киім шақ кимейді бізге. Біз жақсы жолмен жүргіміз келеді, далада ойнай алмаймыз. Мектепке екі аяқ киім апарамыз. Жақ батпақ, асфальт салу керек. Халық жол жоқ деп мұңын шақса, әкімдік қаржы тапшы деп ақталады. Бүгінде шет аумақтағы 300-ден аса көшеге жөндеу жұмыстары керек. Биыл соның 30-дан астамы ғана жөнге келтіріледі деп жоспарланып отыр. Қазір осы халықтың тұрғындарымыздың сұранысының өтінішін ескеріп отырып, биылғы жылы аса көбірек көңіл бөлінуде. Мысалы айта кететін болсақ, 32 көшеге ауылдық округтер бар, кенттер бар, 892 миллион 157 мың теңге қаралып отыр қазірдің өзінде. Ал енді арман қарай кезең-кезеңмен қажетті көшелерге тағы да бюджеттің мүмкіндігіне қарай ақшалар бөліне береді. Бірақ қазір әлі бұл мәселе толық шешілген жоқ. Бір жылдың өзінде шешілмейді. Балшыққа батқан қарашаның базынасын жергілікті билікке жеткізу біздің міндет. Бірақ келесі жылы дәл осындай сюжет жасамайтынымызға сенім аз. Қызылордадан Әділбек Серікұлы, Нұрлыбек Нұрмахан, Апта. Түтіннен көрінбей қалатын Алматы осы аптада жұрт тағы көтерді дабыл қақты. Алматының экологиялық ахуалын жақсарту үшін шұғыл шаралар қабылдауды талап етіп, бастамашыл топ онлайн петиция ұйымдастырды. Жылу электр станциясын газға ауыстыруды талап етеді. Әлеуметтік желіні жарып жіберердей болған жұрт наразылығынан кейін экология, геология және табиғи ресурстар министрі Мағзұм Мырзағалиев әлеуметтік желіде жауап жазды. Екінші, жылу электр орталығын газға ауыстыру үшін немесе фильтр орнату үшін техника экономикалық негіздеме жасалып жатқаны тоқталған, сәуір айында аяқталатын көрінеді. Сол кезде жобаның құны, техникалық негіздемесі, түтіннің қаншалықты азаятыны бәрін айтамыз деген министр Мырзағалиев Твиттер парақшасында. Жалпы билік проблеманы бірінші кезекте автомобильдерден көрсе, көптігінен жұрт бұрқыратып, көмір жағатын жылу электр орталығынан көреді. Қазір жай тынсалғанның өзінде де білінеді ол. Енді бұл қанша дегенмен шешілу керек проблема. Газдың аты газ ғой, енді адам мысалы машиненің ішінде отырып газ шықса, соның өзінде адам уланып қалады. Сол сияқты мұнда енді қаншама машине бар. Конечно, уланады адамды. Алматыға біз жап жас болып келгенімізде, Алматыда жасыл желек көп болды.
енді оның ағашында сөз жоқ болатын. Көшеде алма домалап ататын, соны жеп, арықтан су ішетін едік, қазір ондай жағдай жоқ айналайын. Мысалы, тау жаққа, бір жаққа, бегі жаққа шығып қарасаңыздар, қала көрінбейді мүлдем. Ал Дмитрий Киреев есімді отбасылық дәрігер Инстаграм парағында лас ауаның кесірінен астма, өкпенің созылмалы обструктивті аурулары, аллергиялық ринит, экзема, онкологиялық аурулардың көбейіп бара жатқанын көріп отырғанын жазған. Мұндай күрсіндіретін жағдайды не теңестіреді? Жоңғар Алатауы ұлттық паркіндегі кіші басқан кордонында қар барысы бар екен. Теңіз деңгейінен 1400 метр биіктікте құрылған фототұзақтардың эксклюзивті видеосын Қуаныш Қанатұлы назарларыңызға ұсынады. Жоңғар Алатауының тұмса табиғаты керемет. Бұл жерде қар барысы да бар, сілеусінде аю да бар екен. Бірақ өкінішке орай біз олардың тек қана іздерін ғана көріп қайттық. Әйткенмен жолымыз болды. Түстағылар Жоңғар Алатауы паркі қызметкерлері құрған фототұзақтарға түсіп қалған. Мамандар қар барысы, аю, марал, таутеке түскен эксклюзивті бейнекөріністермен бізбен бөлісті. Қар барысы кіші басқан өзенінің аңғарына бұрын соңды түспеген екен. Ал бұл жерді күзететін инспектор Кәрім Сатпаев. Табиғатты жаны сүйетін азаматтың айтар әңгімесі сол маңында мекендейтін жануарлар. Сілеусін мен елік тау текелерді күнде көреді. Айдың да апанының қай жерде екенін жатқа біледі. Мына осы сайдың, мына қарағайдың жоғары жағында арғырай асып түскен жерінде маралдың да түскен нелері бар, фото тұзаққа түскен. Осылардың бәрін осы біз аралап, қарап, тексеріп отырамыз. Өткенде міне қар барысы да кездесіп жатыр. Қасқыр нелердің бәрі, аңдардың бәрі осы жерлерде кездеседі. Жоңғар Алатауы ұлттық паркінің аумағы 360 мың гектарға жуық. Ал кіші басқан кордонның жері 2 мың гектар. Жалғыз инспектор мұндай жерді аралап бітпейтін анық. Сондықтан фототұзақ қойып, аңқұсты қадағалау ең тиімді әдіс. Парктің ғылыми қызметкерлері айына бір рет фототұзақтарды тексеріп, аккумуляторларын ауыстырып тұрады. Ал бұл құрылғылар қандай да бір қозғалыс болғанда ғана бейнені жазады. Сүтқоректілер бағыты бойынша тек қана барыс қана Түркістан сілеусіні ғана емес, мысалы қазіргі таңға дейін марал, елік, тяншан қоңырайуы, тас сусары, тау ешкілердің қаншама фототұзаққа түскен сәттері бар. Олардың барлығы қылма ақпарат мониторинг бөлім үшін ғана емес, Жоңғар Алатау үшін үлкен бір жетістік болып саналады. Парктің арқасында өңірде туризм дамып келеді. Қазіргі таңда мұнда 13 туристік бағыт бар. Тұмса табиғат аясында тынығып, жануарлар әлемін тамашалап, келемдеушілер саны жыл сайын артып келеді. Шетелдік азаматтар да парк аумағына арнайы сапарлайды. Бізде міне биылғы 13 маршрут ашылды. Сол маршруттарды абаттандыру, сол маршруттарды насихаттау жұмыстарын атқарып отырмыз. Былтырға дейін 11 маршрут болатын. Биыл тағы 2 маршрут қосылды. Ол Алакөл өңіріндегі Аттапқан деген и Жаматас деген аймағында таулы мекендерде ол сол жерде ашылды. Биыл парктің құрылғанына тура 10 жыл. Осы уақыт аралығында аңқұстың саны едәуір өсіп, жойылу алдында тұрған өсімдіктер мен жануарлар фаунасы қалпына келді. Алдағы уақытта тағы 200 мың гектар аумақты парк қарамағына өткізу жоспарланып отыр. Демек, қорғайтын табиғат қоры ұлғая түспек. Қуаныш Қанатұлы, Самат Оразалинов, Апта, Алматы облысы. Астана қаласындағы жастар театры Саяқ Қасымбектің «Тексіздер» пьесасының негізінде лифт психологиялық драмасын сахналап жүр. Режиссер Бекболат Құрманғожаев айтады. Лифт негізінде тоқтап қалады, этаждар арасында тоқтап қалады. Біз оны сот ғимаратының астына түсіріп жібердік. Ал одан қалай шығамыз? Балаларын жетімдер үйіне тастағандарды сотқа беру керек деп келген жетімдер үйінде өскен қыздың талабына қалай жауап береміз? Қазына қаржысын оңды-солды шашқан Франция патшайымы Мария Антуанеттаның халықтың бір үзім нанға зәру екенін естіп, аш болса тоқаш жемей ме дегені жайлы аңыз бар. Бұл әрине әне бір оқиғаға сәйкес сарказм қылып салатын цитата. Бұл жерде айтпағымыз, лифтінің этаждар арасында тоқтап қалуы тек материалдық жағдайға байланысты ма? Ағырке Бектастың материалы. Кім бар?
Адам кейде шынайылықтан шатасып, ақиқаттан адасып кетеді. Шалыс басқан әр қадамының өкініш оты шарпып өтерін біле тұра, қателіктің жолын адымдап аттайды. Лифтінің ішіне қамалған бесеудің тағдырын дәл осы қателік тоғыстырды. Бір лифта я, жүкім жүк атқаны бақандай бір ай болды. Өздері мінбейтін болғасын, бастықтарға бәрібір. Олардың лифтері бөлек. Бұл қатардағы қызметкерлер мен қарапайым келушілерге арналған лифт. Бомбарандық, ең ақырғы лифтке дейін бөліп алған. Лифтінің өзін ақ пен қараға, ауқатты мен жарлыға, басшы мен бағынушыға арналған деп бөліске салады. Бұл теңсіздік қоғамда да бар. Жоғарғы қабатқа кедергісіз көтерілетін де, соқпақтан өтіп шахтаға түсіп жететін де. Құндылық басқа, пайым бөлек. Лифт негізінде тоқтақ болады. Этаждар арасында тоқтақ болады. Біз оны сот ғимаратының астына түсіріп жібердік. Ал енді осыдан шығу қалай? Қалай шығамыз? Бүткіл балаларын жетімдер үйіне тастаған ата-аналардың бәрін сотқа беру керек деп келген жас қыздың осы сұрағына қалай жауап береміз? Біз кейде абайлап баспай адымдап сол заманға кіріп кетеміз. Иә, абайлап баспай адымдап кіріп кеткендердің бәрін лифт шахтасына түсіріп жібереді. Өмірде де солай. Бірақ қарғып түсем деп, опық жеп қалатындар айналаңда жүр. Бұл драматург Сая Қасымбектің «Тексіздер» пьесасы желісінде шыққан қойылым. Лифт – психологиялық драма. Бұл қоғамда бар құбылыс, бұл қоғамда бар пенделер, бұл қоғамдағы бар проблемалар. Бұл сол істеген қателіктер мен жақсылықтарды таразыға салатын жер деп есептегеніміз дұрыс шығар. Жетімдер санын көбейтіп, түбі қайдан шыққанын білмейтін тексіздер армиясын ұлғайтып жатқандар кімдер? Тастандылар легін көбейткендердің баршасын сотқа тартуды, жазалауды талап етеді. Бөтеннің айтқанына иланып, имене қарайтын жетім қыз. Жалғыздықтың азабын тартып, кеудесін кеткен кеуіне деген кек кернеген әйел. Жастығында ойнап жүріп, от басып, жауапкершіліктен жалтарған еркек. Өзіміздің қоғамда да болды. Дәретханада тастап кеткен, немесе туып айдалаға тастап кеткен балалар деген естіп жатамыз ғой. Пайда болып қалған бала, оны кейін мен әкесі емесмін деп қашады. Өз ісіне жауап бере алмайтын, өз айтқанында тұрмайтын сондай бір сорлы еркекті сондай. Жетімдердің жан айқайы, олардың көрерменге деген жеткізгісі келген ойы, айтқысы келген ойы бар. Талай балалар далада қалып жатыр, ата-анасыз өсіп жатыр, жылулықты, махаббатты көрмеген балалар. Тағдыры дұрыс басталмағаннан кейін арғы өміріне де ол үлкен әсер етеді. 23 жыл бойы өзінің жанын жеген өзінің сол ісі бәрібір үлкен залалын келтіреді. Қайта-қайта сол өзінің күнәсі жүрегіне қатты батады. Қателіктің шегі кейіпкерлерді уақыт өтсе де құтқармай. Өйткені бұл келіншектің өзегін өртеп бара жатқан 23 жыл бұрын далаға тастап кеткен перзент алдындағы ауыр күнә. Өзім бір қоғамға үн қосқым келді. Осы 23 жастағы кейіпкер менің соның аузы арқылы, соның жан айқай арқылы қоғамға үн тастағым келді. Мен біреу тәрбиелегім келмейді. Өз ата-анамызға қатыгездікті көзіңіз ашылмай жатып көргеніңіздерге. Тәрбиешілердің қайдан бізге жаны ашысын. Бойжеткен безбүйрек анасының кесірінен тастанды болды. Бірақ жетімдер үйінде өскен ол үшін анасының ашуға булығып, айғай салғанының өзі маңдайынан сипағандай сезіледі. Біз қайда бара жатырмыз? Кім боп бара жатырмыз? Қашан қазақ балаларын жетімханаға ата-анасын қарттар үйіне тапсырып еді? Әлемнің өзі бір дүмпу үстінде тұрған кезде біз ұлт боп қала аламыз ба? Көше ол қақпан құрулы. Әр қалтарыста қақпандар тола. Сол қақпандарды балаңыз, перзентіміз түсіп қалмау жоғын, ең бірісі біз жанталасуымыз керек. Мәңгүрттену бомбасымен өзімізді түп тамырымызбен жойып жатырмыз. Сонда айтыңдаршы, кімді соттауым керек? Қазір біздің осы заманда тастанды балалар өте көп. Солардың қиналысын, солардың басынан кешкен өмірін
былай халыққа жеткізіп отыр ғой. Өте дамып келе жатқан сұрақтардың біріне жауап бергендігіне ұнады. Қазақстанда бұндай жағдайды жоюға байланысты деген кішкене соған болса кішкене көмек болды деп ойлаймын өзім. Спектакль қатты ұнады. Рас, бүтін бір ұлттың болмысын бұзып түбі қайдан шыққанын білмейтін тексіздер армиясын көбейткендерге қандай жаза бар? Бірақ адам надан екен деп тұтас қоғамды соттай алмайсың. Ашық ақиқат осы. Спектакль өзгертуге келмейтін өкінішке күрсініп, өн бойына тұншығып, армен арпалысқан адамдарды көрсеткісі келді. Идеясы сол. Бірақ актерлерге қарағанда бұны бәлкім лифт өз шахтасына түсіріп ал, сот сын сағатын алғанда ғана түсінерміз. Қошемет бәсең көрермен аз. Ақерке Бектас, Замир Убайдаев, Апта. Біз сипаттаған Қазақстанның аптасы осындай, келесі жексенбіде жүздескенше.